Ал Испания ханзадасы Филипп 6-шы ресми түрде елдің королі атанды. Енді оның салтанатты түрде өз міндетін қолға алу рәсімі парламенттің қос палатасының бірлескен отырысында өтпек. Сонда жаңадан таққа отырған Испания королі өзінің халық алдындағы алғашқы сөзін сөйлейді. Ал оның зайыбы Летисия Ортис Испания ханшайымы атанбақ. Кезінде тележурналист ретінде аты шыққан оны жұртшылық алтын қыз ертегісінің кейіпкеріне балайды екен. Алайда Летисия Ортис ханзадамен бірге отбасын құрмай тұрып та елге танылады. Өйткен ол біраз уақыт бойы журналист болған кейін жаңалықтарды жүргізген. 10 жыл бұрын шаңырақ құрған ерлі зайыптының екі қызы бар.